қазір елде Германия капиталының үлесі бар кәсіпорындар табысты жұмыс істеп жатыр. Және Германия осы уақытқа дейін Қазақстанға қаржысының шамамен 90% шикізатқа жатпайтын салаларға құйған. Экономиканы әртараптандыруды көздейтін еліміз Еуропа одағындағы ең маңызды серіктесімен іскерлік байланысты нығайтып, сенімді саяси диалог орнатуды жалғастырады. Ал қазір неміс инвесторларының Қазақстан нарығына қызығушылығы жоғары. Түрлі саладағы осындай серіктестікті нығайту үшін Астанаға Германияның федералды президенті Франк-Вальтер Штайнмайер мемлекеттік сапармен келді. Шет мемлекет басшысының қарсы алу рәсіміне сай мейман мінген кортеж ақордаға қарай бағыталды. Бұл президент Штайнмайердің Қазақстанға алғашқы сапары емес. Бұған дейін Астанаға ресми сапармен келген. Ал Қасым Жомарт Тоқаев президент ретінде Еуропа одағы бойынша алғашқы ресми сапарын Германиядан бастағаны есте. 2019 жылғы кездесу екі елдің саяси ынтымақтастығына жаңа серпін берген. Бірақ бұл жолғы жүздесуде тараптар тығыз байланыс орнатуға қадам жасап отыр. Әсіресе жаңа зауыттар салу, шикізат саудасын арттыру, білім саласындағы келісім осы сапарда іске асатын ең маңызды жобалар. Мұны резиденцияға біртіндеп жинала бастаған ресми делегация өкілдерінің құрамынан да аңғаруға болады. Индустрия және инфрақұрылымдық даму министрі Марат Қарабаев, ғылым және жоғары білім министрі Саясат Нұрбектің алдағы жоспарды қызу талқылап тұрғаны да сол. Сонымен мейманды ақордада мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев қарсы алды, президенттер бір-біріне ресми делегация өкілдерін таныстырған соң құрмет қарауылының бастығы рапорт берді. Екі елдің мемлекеттік әнұраны шырқалды. Қасым Жомарт Тоқаев пен Франк-Вальтер Штайнмайер келіссөз жүргізу үшін шығыс залына қарай беттеді. Германия халықаралық дипломатия мен экономикада бұрын-соңды болмаған күрделі кезеңде сыртқы саясаттағы серіктестермен байланысты бекемдей түсуге көшті. Сауда тізбегін әртараптандыру мәселесі ресми Берлин үшінде өте өзекті сұраққа айналды. Бұл уақытта Қазақстанмен байланысты тереңдетіп отырғаны да сондықтан. Германия Федеративтік Республикасы ол дүниежүзінің төртінші экономикасы. Бұл жерде жаңа технологиялар бойынша, мысалы өндіріс салалары бойынша неміс тарапының тәжірибесі өте жоғары. Соны біздің қазіргі дамып жатқан экономикамызға алып келсек, осы сапардың бір үлкен үлесі болады деп ойлаймын. Шағын құрамдағы кездесуден соң президенттер ресми делегация мүшелерінің қатысуымен кеңейтілген құрамда келіссөз жүргізді. Онда сауда-экономикалық ынтымақтастықты кеңейту мәселесіне баса мән берілді. Германияның әлемдік экономикадағы орны мен саясаттағы беделін ескерсек, Қазақстанды Орталық Азия аймағындағы сенімді стратегиялық серіктесі ретінде қарауы әсіресе қазір маңызды. Әрине, Берлиннің Орталық Азия елдерімен алыс-берісінің 83% Қазақстанға тиесілі. Әрі энергетика тапшылығы алдымен Еуропада ең өзекті сұраққа айналған кезде, біздің шикізат ресурсы мен қолжетімді энергияға сұраныс жоғары. Сіздің сапарыңызды асыға күттік. Бұл сапар Қазақстан мен Германия арасындағы ынтымақтастықтың дамуына тың серпін беру үшін өте маңызды. Германия Қазақстанның Еуропалық одақтағы негізгі серіктестерінің бірі. Түрлі саладағы ынтымақтастықты нығайту үшін қолдан келгеннің бәрін жасаймыз. Өзара ынтымақтастығымызға, халықаралық ұйымдардағы іс-әрекетімізге, сондай-ақ геосаяси жағдайға қатысты көптеген мәселе бойынша егжей-тегжейлі әрі ашық пікір алмастық. Шетелден қаржы тарту мәселесін назардан тыс қалдырмайтын Қазақстан үшін неміс инвесторлары сенімді серіктес. Кездесуде бұған Франк-Вальтер Штайнмайер де назар аударып, неміс компанияларының Қазақстанға қомақты қаражат құйып жатқанына тоқталды. Бұл инвесторларды сенімді серіктес деуге бірнеше фактор себеп бола алады. Мысалы, дүние жүзінде неміс өнімдерін сапалы, ал бизнесін сенімді әрі тұрақты болған үшін бағалайды. Сондықтан мұндай серіктеспен қатынасты Қазақстан экономикадан өзге салаларды да дамытуды көздейді. Біздің президент мырзамен ұстанымымыз ортақ және Қазақстанда жүргізіліп жатқан ауқымды реформаларға үлкен құрметпен қараймыз. Сіздің және үкіметіңіздің сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл жүргізіп жатқаны, өлім жазасына мораторий енгізгені, конституциялық сот құрғаны, парламентті нығайтқаны Германияда мәлім. Мен мұның бәрі бүкіл әлемге белгілі деп ойлаймын. Сондай-ақ сіз президент ретінде өз қызметіңізді бастаған кезде әлемге және Қазақстан халқына жариялаған бағытыңызды ұстанып келе жатқаныңыздың дәлелі. Келіссөз нәтижесінде тараптар жасыл сутегі өндіретін зауыт құрылысын бастауды құптады. Оны неміс швед компаниясы жүзеге асырады. Бұл жобаға салынатын инвестиция 50 миллиард доллар. Жасыл сутегін дамыту не үшін маңызды? Қазір Германия эко-әлеуметтік нарықтық экономикаға белсенді түрде бет бұрып жатыр. Мысалы, биыл бұл елде тұтынылған электр қуатының 50% жаңартылатын энергия көздеріне тиесілі. Бірнеше жылда мұны 80%-ға жеткізбек. Жасыл сутегі де баламалы энергияның жаңа қайнар көзі болып отыр. Қазір автокөліктерде сутек мобильді қолдануға көшкен.
Қазіргі таңда Маңғыстау өңірінде үлкен жасыл сутегі зауыты құрылып жатыр. Мысалы, Жапонияның бірнеше автомобиль компаниялары, Toyota, олардың ішінде ең ірі компаниялар Honda, Mazda электромобильдерге бағыт алмай, сутек мобильдерге бағыт алды. Бір ғана сутек капсуласымен 1320 шақырым тоқтамай жүріп шықты бұл машина. Қазақстан Германияға шикізат жеткізіп отырған негізгі 4 мемлекеттің қатарында. Еліміз бұл елді мұнаймен тұрақты қамтамасыз ете алады. Келіссөздер нәтижесінде биылдан бастап Германияның мұнай өңдеу зауытына ай сайын қара алтын тасымалданып жатыр. Неміс басылымдары осының нәтижесінде кәсіпорынның өндірістік әлеуеті 10%-ға артады деп жазған. Кеңейтілген құрамда келіссөз жүріп жатқанда мәрмәр залында қарбалас. Бірер сәттен соң тараптар бір қатар сала бойынша 9 келісім шартқа қол қояды. Дәл қазір маңызды құжаттарды тағы бір тексеріп, пысықтап өтетін шақ. Let's go. So we can ask him to come yes. inside me. Our announcer is here. Yes. For the president, you come in the camera, so you can then tauschen wir. Осы алаңда ұлттық экономика министрі де германиялық әріптесімен кәсіпкерлердің біліктілігін артыру жөнінде келісімге келеді. Ресми делегация мүшелері құжатқа қол қояр алдында протокол бойынша әрекет етуге дайындалып жатыр. Олардың шағын және орта бизнесі өте жақсы дамыған. Қазақстандық кәсіпкерлер, әсіресе шағын және орта бизнесінің өкілдері Германияға бару, біліктіліктерді көтеру, олардың тәжірибесін алу, содан кейін тиісті өндірістерді өз көзімен көру және бизнес модельдерін оқу деген осындай негізгі мақсаты. Шамамен 20-30 компания ол кемінде осы санын ұлғайту деген осындай мүмкіндігіміз бар. Шағын және кеңейтілген құрамда өткен екі жақты келіссөздер қорытындысы бойынша президенттер бірлескен мәлімдеме жасады. Қазақстан президенті Транскаспий халықаралық көлік бағытының мүмкіндігін ерекше атап өтті. Орта дәліз арқылы былтыр 2 миллион тоннаға жуық жүк тасымалданған. Оның негізгі бөлігі Маңғыстау облысы арқылы өтеді. Бірақ өңірде транзиттік әлеуетті арттыру үшін білікті маман дайындау маңызды. Сондықтан екі ел Қазақ-неміс тұрақты инженерия институтын құру туралы келісімге келді. Қазір Еуропа одағында Global Gateway стратегиясы жүзеге асырылып жатыр. Соның аясында қолға алынған бастамаларға Қазақстан жобаларын енгізу мәселесін талқыладық. Қасым Жомарт Тоқаев Қазақстан Ресейге санкциядағы тауарларды экспорттап жатыр деген жалған ақпаратқа қатысты да пікір білдірді. Бұл мүлдем шындыққа жанаспайды. Өйткені жаңа ғана айтқанымдай, біз дүниежүзілік сауда ұйымы ережесін және Еуропалық одақ жариялаған барлық санкция талаптарын сақтаймыз. Әйтсе де, Ресеймен сауда-саттық жасаймыз. Былтыр екі ел арасындағы тауар айналымының көлемі 28 миллиард долларға жетті. Бұл қолданыстағы халықаралық стандарттарға толық сай келеді. Қазақстанның өнеркәсіптік әлеуетін жаңғырту үшін неміс технологиясы мен жабдықтарына сұраныс жоғары. Әрі осы тауарларды елімізге тұрақты жеткізіп келеді. Демек, неміс инвестициясының көбі шикізатқа жатпайтын салаларға бағытталуы тегін емес, сыртқы саясаттағы ахуалды ескеріп, іскерлік байланысты дамытуға күш салғаны сондықтан. Осы сапар арқылы екі ел арасындағы жан-жақты байланыстарға қатысты ұстанымдарымыз ортақ екенін жеткізгім келеді. Өзіңіз атап өткендей, қазіргі күрделі халықаралық жағдайда Қазақстанмен және Орталық Азия елдерімен серіктестікті кеңейтіп, қарым-қатынасымызды нығайтуды көздеп отырмыз. Екі елдің азаматтары мемлекеттерде еркін қатынасы кәсіптің өркендеуі, жұмыс күшін тиімді қолдануға оңтайлы болары белгілі. Виза талаптарын жеңілдетуге қатысты президент Штайнмайердің өзінен сұрап білдік. Германия азаматтары Қазақстанға келу үшін визалық талаптардан босатылған және біздің елімізде 30 күнге дейін визасыз жүре алады. Арадағы әріптестік, сыйластық қағидатын ескере отырып, алдағы уақытта Қазақстан азаматтарының осы Еуропаға баратын кезде алатын визасын жеңілдету бойынша Германия ықпал ете ала ма? Бұл өте маңызды аспект. Қазақстан азаматтарының Германияға келуін және Германия азаматтарының Қазақстанға келуін анағұрлым жеңілдететін мүмкіндіктерді қарастыруға бізде мүдделіміз. Өзіңізге мәлім, виза мәселесі Еуропалық одақ деңгейінде, Еуропалық ведомстволар деңгейінде қарастырылады. Сондықтан біз бұл мәселе бойынша Еуроодақ ұстанымын құптаймыз. Келіссөз нәтижесінде Жамбыл облысында гипсокартон парақтары мен құрғақ құрылыс қоспаларын өндіретін зауыт салынады. Бірлескен жоба аймақ ахуалы үшін де тиімді болмақ. Шетелден тікелей инвестиция тартылып отыр, зауыт салынса шамамен 150 адам жұмыспен қамтылады. Сонымен бірге ірі өндіріс орнының мемлекетке төлейтін салығын есептеңіз. Инвестиция көлемі 15 миллиард теңге көлемінде. Айтуымыз керек, соңғы
7-8 жылдың ішінде бұл компания бізде жұмыс атқарып жатыр. Бірақ жұмыстар тек қана барлау жұмыстармен, өңдеу жұмыстармен айналысып жатыр. Қайта өңдеу жұмыстары жоқ. Осы 2 жылдың ішінде 25-ші жылға дейін бізде өңдеу зауытын салу керек. Бұдан соң президенттер қазақ және неміс жоғары оқу орындары ректорларының форумына қатысты. Science and technology. Ғылым мен технологияны қосалғанда көптеген саладағы байланыстарымызды нығайтуға мол мүмкіндік бар. Қазақстанды Еуразиядағы зерттеу хабына айналдыру менің арманым. Осы орайда арманымның жүзеге асуында неміс университеттері маңызды рөл атқарады. Ал мүмкіндіктер туралы айтатын болсақ, әрине біз экономикалық серіктестігімізді нығайтуға баса назар аударамыз. Мемлекеттік сапар кезінде тек жоғары деңгейдегі саяси кездесулер ғана емес, ғылыми іскерлік бағыттағы жүздесуде назардан тыс қалмады. Демек, екі ел сауда өнеркәсіп саласынан бөлек ғылым, білім бойынша байланысты нығайтып, адами капиталды жетілдіру мәселесіне бірлесіп әрекет етуді көздейді. Соның жемісі Қазақ-неміс тұрақты инженерия институты. Қыркүйек айында екі бағдарлама бойынша бізде де бакалавриат бойынша оқу басталады. Жалпы 60 баланы қабылдаймыз деген ойдамыз. 3 жыл бағдарламасы Қазақстан тарапында оқытылады, яғни Есенов университетінің базасында. Әрі қарай 1,5 жыл бойы Германияда оқытылып, оның жарты жылы кәсіпорындағы практика өзіне. Ең соңында студент 3 дипломды бағдарламаға мүмкіндік алады. Қаныш Сәтбаев атындағы ұлттық техникалық университетте немістің ірі компаниясымен келісімшартқа отырды. Бұдан былай оқу орнының студенттері немістің Siemens компаниясында іс тәжірибеден өтіп, кейін жұмыс істеу мүмкіндігіне ие болады. Германияның университеттерімен де біз халықаралық келісімшарттарға қол қойдық. Фрайберг академия университетімен келісімшартқа қол қойдық. Сол бойынша 2 дипломдық жоба жүзеге асатын болады. Біз студенттермен алмасамыз. Қасым Жомарт Тоқаев пен Франк-Вальтер Штайнмайер бұдан соң Қазақстан-Германия бизнес-форумына қатысты. Германияның федералды президенті бұл сапарда жетекші неміс компанияларының басшыларымен бірге келгенін айта кетейік. Германия біздің экономикаға 6 миллиард доллар инвестиция құйған. Форумнан ерекше әсер алдым. Қазақстандық серіктесімізбен бірге осы елде жаңа зауыт құрылысын бастаймыз. Бұл жобаны іске асыруға Германия мен Қазақстанның әлеуеті жетеді. Бастысы келісімге қол жеткіздік. Ортақ ісіміздің табысты болатынына күмән жоқ. Бүгінгі сапар шеңберінде біздің министрлік тарапынан 17 тиісті құжатқа қол қойылып жатыр. Олардың жалпы сомасы 845 миллион ақш долларын құрайды. Өндіріс саласындағы ең үлкен қызық бағыт серік кездетін металдардың Қазақстанда өндірісі. Соларды бірге игеру мәселесі. Қазір Қазақстанда неміс капиталының үлесі бар, маңнан аса компания жұмыс істеп жатыр. Бизнес форумда бірқатар келісімшартқа қол қойылғанын ескерсек, алдағы уақытта бұл тағы көбейеді. Біз Қазақстандағы зауытта машиналарды шығару және өндірістік қызметті жолға қою үшін Германияның технологиясын әкелеміз. Осы сұрақты бизнес форумда әріптестерімізбен талқылап, ортақ келісімге келдік. Біздің жобамыз сәтті іске асады деп сенемін. Бұл зауыт жылына 120 миллион бутылка шығаратын болады. Пештің тәулігіне 160 тонна жұмыс істейтін пеш болады. 3 жылда іске қосылатын болады. Балалардың пюресінен бастап сусындарға арналған. Қазақстан нарығын қамтиды десе де? 100% қамтиды и шетелге де шығады. ...2019 жылы Қасым Жомарт Тоқаев Германияға сапары кезінде Қазақстанда әртүрлі саладағы 700-ден аса компанияның жекешелендіруге жататынына назар аударып, мұның неміс инвесторлар үшін жақсы мүмкіндік туғызатынына тоқталған. Және оларды салықтан босату туралы ұсыныс айтып, Қазақстанда іске асатын жобалардың табысты боларына өзі кепілдік берген еді. Соның нәтижесінде бірлескен зауыт салып, еңбек етіп жатқан компаниялар бар. Бұл жаңа жұмыс орындарының ашылып, шикізаттан өзге салалардың дамуына қарқын берді. Шетелден инвестиция тарту дегенде президенттің меңзейтіні де осы. Ең бастысы халықтың мүддесі үшін пайдалы болғаны. Ол бұл жолы да шетелдік инвесторларды Қазақстанға шақырды.